Assalamu alaikum kadirli ağayın. Özlerinizden birge ғибрат бағдарламасы естіген елге жеткізбесе бір нәрседен есесі кеткендей болып жүретіндер бар. Естіген еселеп немесе жағымпазданып жетісетіндер де жетерлік. Ебін тауып естіген баха есепке айналдырмаса бас ауыратындар да кездесіп қалады. Естігісі келіп тұрған құлақтың ғайына қарай тонын айландырып айтатындар мен жанашыған болып жаныңды ауыртып кететіндер қаншама. Кейде арамның аяр сөзіне алданып күншілдің сөзіне сеніп қалатын да кездер болады. Қандай жағдайда болсын, қалай жеткісін сөз тасығыштардың барлығын өсекші дейді. Діни тұрғыда ғайбат айтушы болады. Бәріміз пендеміз, ойымызды айттық, пікірімізді жеткіздік деп тілден жазықты болғанымызды байқамай қаламыз. Сонымен бүгінгі хабардың тақырыбы тіл жүректің шөміші. Яғни жүрегімізде не қайнап жатыр, сыртқа шығаратын шөміш ол тіл. Сөзіне қарап адамның ішкі дүниесін тануға болады. Мысалы Ғабит Мүсіреп, оқыс сөз, одыраң мінез, үлгісі жоқ ұлдың керек еткен қыздың белгісі дейді. Жүрек қайнап жатқан қазан тәрізді. Тіл оның шөміші. Сондықтан бір адам сөйлеп жатқанда оның тілі жүрегіндегі нәрсені шөміш тәрізді шығарып береді. Оның айтқаны тәтті ме, қышқыл ма, тұщы ма, ащы ма жүрегінде қайнап жатқан дүниеге байланысты. Яхья ибн Муаз. Қазандағы тағамның дәмін білгендей адамның жүрегінде не бар екендігін сөйлеген сөзінен білесің. Асыл мен масылдығы да, жақсы мен жасықты да бір ауыз сөзден тануға болады. Сөзінің дәмі жоқтың, ойының нәрі жоқ, сөз олақтың, ой шолақ. Есер сөз жоқ, сөйлей білмейтін есірік ауыз ғана бар деп айтамыз. Бірақ есірік сөздің шығуы ауызға тілге байланысты емес, жүрек қазанында қайнап жатқан дүниеге, яғни адамның ішкі жан дүниесіне байланысты. Жүрегім таза деп жүргендер бар, шынымен солай ма? Көрші келіншектің далада кір жайып жүргенін терезеден қарап отырған бір әйел күйеуіне: мына көрші әйел қызық, кірігет пен киімдерді іле береді, жақсылап жуып бірақ ілмейме деп күйеуін айтса, күйеуі: сен алдымен терезеңді жуып қойсаңшы деп жауап беріпті. Сол терезе секілді жан дүниеміз ластанса, жүрек көзі жабылады. Нәтижесінде айналамыздағы болып жатқан жағдайларды дұрыс қабылдай алмаймыз. Дін ғалымдары адам айналасына өзінің жүрек линзасы арқылы үңіледі дейді. Линза таза болмаған жағдайда адамға төңірек күңгірт, қараңғы, күнәһарларға толып кеткендей болып көрінеді. Сол себепті өзің қоршаған әлеммен тіл табыса алмай, адамдармен жөндеп сөйлесе алмай, үнемі айналасындағылардан қате іздеуді әдетке айналдырады. Қытайдың бір данагөйінен жұмсақ өміршең бе, қатты өміршең бе деп сұрағанда, жұмсақ өміршең деп тілін көрсетіпті де, тісім түсіп қалды, ал тілім сол қалпында деп жауап беріпті. Шында да осынау дүбірлі дүниеде сөзде мәңгілік, сөз мәнісінен құдіретті еш нәрсе жоқ. Бәрі де сөзден басталып, бәрі де сөзбен аяқталады. Тасырға жетпеген сөз ғасырға жетеді. Жарым сөзге жарты әлемнің тағдыры сиіп кетеді. Сөзден от шығып, сөзге оқта тоқтайды. Адамзаттың тарихыда сөзбен сомдалып, азаматтың тағылымында сөзінен көрінеді. Сағат Әшімбаев. Иә, азаматтың тағылымы оның сөзінен көрінеді, көрінгеледі. Бірақ айтар арзан, сөйлі жоқ сөз көп, ал қабырғалы соқталы сөз азайып кеткендей көрінеді. Ахмет Үгінеки бабамыз тіліңді тий, тісің сынбайды деген ескертуінде құлаққа ілмейтін болдық. Сөйлемесе сөздің ата сөйледі деп өз өріп кетеміз. Қазақта екі әйелдің басы қосылса, үшінші әйелдің соры деген сөз бар. Бұрындары қалай болғанын білмедім, қазір бұл сөзді кейбір еркектерге де қаратып айта берсе болады. Ер азаматтарға бұл сөзім ұнай қоймас, бірақ дәлелдеу оп-оңай. Бір күні ерінбей үйде, жұмыста жолдастарыңызбен тағы басқа әңгімеңізді диктофонға жазып, кешке асықпай отырып тыңдаңыз. Сол әңгіменің 70-80% біреулердің айтқаны, істеген ісі, алған дүниесі, үйіндегі проблемасы, бастықтың әділетсіздігі, әріптесіңіздің біліксіздігі сияқты дүниелер. Яғни ғайбат, қазақи жалпақ тілмен айтқанда өсек. Өсек айтуға еркімізден тыс қандай себептер итермелейді деген сұрақтың жауабын іздеп көрсек, күрделі ештеме жоқ екен. Бірнеше мысал келтірейін. Осылардың басым бөлігі мойындай алсақ, өз басымызда да бар. Өзі жеңіске жету үшін өзін басқадан артық көрсетіп, біреудің кемшілігін айту, жандағы достарының немесе бастығының көңілін табу үшін соларға ұнамайтын адамды қосыла жамандау, өтірік таңданып, пәленші ақылды сияқты еді, сөйтіпті, бүйтіпті деу, анау аладан ұялмайды екен деп өтірік күйіну, адамдарды күлдіремін деп өзгелердің кемшілігін айту, басқа біреу мені үлкен бастыққа жамандап қоймасын деп сол адамдардан бұрын барып оларды жамандау, тізе берсе кете береді. Арыз құрыз, жік жала есеп өссе, бір-біріңді жоққылар өсе көссе,
Өз шешеңнің емшегін өзің турап, итке тастау дегенің осы емес пе? Сүйінбай Аронұлы. Өсек айтудың бас себебі өзіңді пәк, өзгелерді қиянатшыл, өзіңді ақылды, өзгелерді ақымақ етіп көрсету. Осындай сөз айтып жүрген адамның жүрегі қаншалықты таза, тіл жүректің айтқанына көнсе жалған шықпайды дейді абай. Бірақ өмірде мүлде басқаша. Адам қатты ашуланғанда жүрегі не болғанын сезініп, миы не істеу керектігін ойланып болғанша тіл айтатынын айтып, білдіретінін білдіріп үлгереді. Демократия дегенде сөз бостандығы деп қабылдап, сөз бостандығы аузыңа не келсе соны айту, тіпті билік басындағылар сынау деп түсінетіндер де бар. Бұл да ғайбат айтудың бір түрі. Ғайбат айтсам өзім айттым, өзім күнәсін көтеріп аламын, Алла кешірімді кешіреді деп ойлайтындар да жетерлік. Бірақ дәл осы жерде жағдай мүлдем басқаша. Ғайбат етуден сақ болыңдар. Ғайбат зина етуден де ауыр күнә. Себебі зина етуші кісі Аллаға шын ықыласымен тәубе етсе, тәубесі қабыл болуы мүмкін. Ал ғайбат етушінің күнәсі, ғайбатталған адам кешірмейінше, Алла Тағала оның күнәсін кешірмейді. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарымыз осылай ескертіпті. Ал біз кешірім сұрамақ түгілі, өсек айтып жүргенімізде көп жағдайды білмей қаламыз. Біз біреулердің денесіндегі, бет әлпетіндегі кемшіліктерін айтып, ақсақ, соқыр, таз деп сынаймыз. Бірақ олар өз қалауымен солай болған жоқ. Демек, бір себептермен Алла осылай етіп жаратты. Сонда біз біреудің кем жаратылғанын сынаймыз деп, жаратушының өзін ғайбаттап тұрған жоқпыз ба? Дін ғалымдары, егер бір адам ел арасында ақсақ, ұзын, соқыр, қара, сары деген сияқты лақап аттарымен белгілі болса, оларды таныстыру үшін сол лақап атымен айтуға болады. Егер сол адамды кемсіту үшін айтатын болса, онда ол күнә дейді. Үндемесем өзіме өзім төремін, үндесем сөзім өзіме төре. Сади. Егер де бізді ғайбат айтып күнәға батқандардың жазасы қандай болады деген сұрақ бір мезгіл мазалап тұрса, өміріміз басқаша болар ма еді? Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам миғражға көтерілгенде бір адамдардың тозақта шіріп кеткен сасық өліктің етін жеп, жиіркенішті иістен қорланып, айғайлай жылап, бірақ сонда да етті жеуін тоқтатпай жатқанын көреді. Жәбірейіл періштеден бұлар кімдер деп сұрағанда, жалған дүниеде біреуді сыртынан ғайбаттап өсек айтқандар, олар өздері ғайбат еткен адамның етін жеп жатырмыз деп ойлайды. Бірақ Алла оларға солай көрсетеді. Шын мәнінде бұлар бір тананың шіріген етін жеп жатыр. Бұл мәңгілік осылай жалғаса береді дейді. Сену сенбеу өз еркіңізде. Дегенмен де басқа бәле тілден деп бабаларымыз бекер ескертпеген болар. Енді осының екінші қырын қарып көрейік. Жақсының жақсылығын айт, нұр тасысын деп орай келген жерде бір адамдарды мақтаймыз. Кейде асыра мақтап, әсірелеп те жібереміз. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуірет еді ішіне қулық сақтап деп, абай айтқандай ішімізге қулық сақтап та мақтайтын кездер болады. Осы жерде пайғамбарымыздың миғражға көтерілгенде көрген тағы да бір көрісін айта кетейік. Тозақта бір адамдардың өз тілдерін өздері шайнап жүргенін көргенде, мыналар кімдер деп сұрайды. Бұлар тіршілігінде біреулерді өтірік мақтағандар екен. Тұяқ сүрінсе тас ұшар, тіл сүрінсе бас ұшар. Дала даналығы. Бірде ұстаз шәкіртімен келе жатқанда алдынан бір кісі шығып, ұстазға жаман, өте ауыр сөздер айтады. Сен сондайсың, мұндайсың деп кінә тағады. Алайда ұстаз үндемейді. Қанша қызбаланса да жауап болмағаннан соң әлгі кісі жөніне кетеді. Сол кезде шәкірті шыдай алмай, ұстаз, сіз мүлде сондай адам емессіз ғой, неге оған жауап қайтармадыңыз дейді қызарақтап. Ұстаз бұл сұрақты да жауапсыз қалдырып, үйге жүр деп үйіне келген соң мал қораға кіргізеді. Қорада көп жылдар ұмытылып, малдың иісі сіңіп, биттеп, сасып кеткен шапанды көрсетіп, мынаны киіп көрші дейді. Шәкірті шошып кетіп, ұстаз, мынаны қалай киемін, сасып биттеп кеткен ғой дейді. Сонда ұстаз, жаңағы кісі маған осындай шапан кигізгісі келді. Егер мен жауап берсем, сол шапанды киген болар едім. Мен үндемеген соң, ол шапанды өзім бірге алып кетті дейді. Ал біз күнделікті өмірде басымыздан сөз асырмауға тырысамыз. Балаларымызды солай тәрбиелейміз. Біреу дауыс көтерсе, біз де дайын тұрамыз. Басын басын дейміз. Сөз қайтармағанды ынжық санаймыз. Ал күнде неше қабат сасық шапандарды киіп жүргенімізді біле бермейміз. Ақыл көймен де, ақмақпен де қызу айтысқа түспеңіз. Өйткені қарсыласыңыз ақылды болса, ол сіздің қызбалығыңызға ренжіп қалады. Ал ақмақ болса, сіздің жаныңызда ауыртатын сөз табуға тырысады. Абдаллах ибн Масуд. Мәмлеге келе алмай бір адаммен айтысып қалсаңыз, ол адамның сөзінен ақылды ма, ақмақ па біле аласыз. Жүсіп Баласағұн бабамыз ақыл мен білімнің тілмашы тіл дейді. Ақылды адаммен ақмақ болмасаңыз, өзіңіз де сөз таластырмайсыз. Ал ақмақ адамды білу тіпті оңай. Өмірде талай болған жағдай, бірақ бұрындары мән бермеген болуыңыз да мүмкін.
Мысалы, қызмет барысында әріптесіңізбен жұмысқа байланысты бір мәселеге келіспей қалдыңыз. Екеуіңіз де өз позицияңызды дәлелдеп, қызу айтыс басталып кетті. Келесі бір сәтте әріптесіңіз мәселеге мүлде қатысы жоқ, сенің қызың сондай, әйелің тұранау деген сияқты басқа әңгіме айтып кетеді. Абдаллах ибн Масудтың ақмақ жаныңызды ауыртатын сөз табуға тырысат дегені осы. Қаңқу сөз де бір, қабаған ит те бір. Қабаған ит тәніңді таласа, қаңқу сөз жаныңызды жаралайды. Яғни жаныңызды жаралағысы келсе, сізбен сөз таластырып отырған адам ақмақтың нағы өзі. Жағымпаздың тілінен нәр, демінен зәр тамады. Ломоносов. Адам баласы зұлымдық жасаудан, ұрлық жасаудан, арақ ішуден, басқа да көптеген келеңсіз дүниелерден өзін тиюі мүмкін. Бірақ тілге ие болу өте қиын. Бәйдібек бабамыз аяққа, қолға кісен салуға болар, тілге кісен салуға болмас дейді. Сүйексіз тіліңе тісің де тиек бола алмайды. Көп жағдайда тіл ақылдың алдына түсіп кетеді. Абай айтқан бес дұшпанды алайық. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз дейді. Қараңыз, осы бес дұшпанның үшеуі өсек, өтірік, мақтан тілмен байланысты. Неге? Өйткені тілдің кескені жазылмайды, тілмен үзген жалғанбайды. Өтіріктен тілін тия алмаған адам арамдықтан ымдынын тия алмас. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Бір адамдардың көкірегім сайрап тұр, Құдай тілді байлап тұр деп айтып жүрген талай естіген боларсыздар. Осы жерде неге Құдай көкірегін сайратып, кеудесін хикметке толтырып қойып, тілін байлайды деген сұрақ туындайды. Қол емес, қызыл тілім кісендеуіл деген мағжанның сөзі түсінікті. Бұл жерде саяси астар бар. Тілін Құдай емес, сол заманның солақай саясаты байлап тұр. Ал бүгін сөз бостандығы деп ойына келген айтып жүрген заманда неге Құдай тілін байлап қояды? Шынымен солай ма? Тілім байланып тұр деген адаммен жеке отырып сөйлессеңіз, көп дүниеден хабардар екенін білесіз. Бірақ ешқайсысына ой тоқтатып, түбіне дейін түсінбеген. Біреуінің басы, біреуінің аяғы тіл ұшына келіп қалады. Содан барып, бәрін біліп тұрғандай көрінеді. Алайда бас аяғы жоқ болған соң, ойын айтып жеткізе алмайды. Егер сені ой билесе, айтар сөзің айқын. Егер сен ойды билесең, айтар сөзің одан да айқын дейді орыс жазушысы Белинский. Жүйесін тауып айтқан жүйелі сөз талай шие байланған шетін мәселелерді жібек арқандай есілтіп қоя береді. Шерхан Мұртаза. Бірде бір адам өте маңызды бір дүниенің құпиясын білетіндей маңғазданып Сократтың алдына келеді. Сол құпияны естігенде Сократ қандай күйде болады екен деп қызығушылығын жасыра алмай, сенің досың сен туралы маған не айтқанын білесің бе деп сұрайды. Айтпай тұра тұр дейді Сократ. Әлгі адам, мына кісі асықпай жайғасып отырып тыңдайын деген ғой деп ойлап төлгермей, айтарыңды үш елеуіштен еліп өткіз деген Сократтың сөзін естіп, аузы ашылып, аңтарылып, үш елеуіш деп таңдана сұрайды. Менің досымның мен туралы айтты деген сөздеріңді үш елеуіштен еліп өткіз. Біріншісі, айтайын дегенің ақиқат екеніне көзің жете ме? Көзім жеткенде мен оны біреуден естіген едім деп күмілжіп қалады. Яғни сен ол әңгіменің рас өтірігін білмейсің. Онда екінші елеуіш келіп көрейік. Сен менің досым туралы жақсы әңгіме айтқалы келдің бе? Деп сұрайды. Жоқ, керісінше деп сасып қалады сөз тасушы адам. Яғни сен менің досым туралы жағымсыз әңгіме айтқың келіп тұр, бірақ ол әңгіменің растығына күмәндісің. Олай болса үшінші елеуіштен өткізіп көрейік. Сенің айтайын деген әңгімең маған пайдасын тигізе ме? Жоқ, сіз үшін ешқандай пайдасы жоқ дейді әлгі адам. Сонымен қорытындылайық дейді Сократ. Сенің айтайын дегеніңде шындық, жақсылық және ешкімге ешқандай пайда жоқ екен. Ендеше оны айтудың қажеті бар ма? Міне осылайша әлгі адамның айтайын дегенін айтқызбапты. Ал біз ше, көп жағдайда айтуға да естуге де құмартып тұрамыз. Барлығын естуге құмартпа, өйткені өзіңді жамандағанда естіп қаласың дейді ғұламалар. Түтін шыққан жерден оттың да шығатынын білеміз, бірақ біреулердің сол түтінді үрлеп от шығаруға әрекет жасап жүргеніне мән бермейміз. Шындығында білетіндеріміз өте көп, бірақ осы білгенімізді түсініп, бойымызға сіңіріп жасаған амалдарымыз қандай аз. Біз кейде қарпып-қарпып асап, жеген бойына сіңірмей бөлтіріктерін апарып құсып тастайтын қасқыр сияқтымыз. Кімде кім мұсылман бауырын ғайбаттан қорғаса, онда оны тозақтан босатуды Алла өзіне міндет етті. Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам. Өкінішке орай, басқа біреуді өсектен қорғаудың орнына бірге жамандап кететін жағдайлар жиі кездеседі. Бұл жайында Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам, егер кімде кім мұсылман адамның құрметі аяқ асты етіліп, намысы тапталып жатқан жерде оны жәрдемсіз қалдырса, онда ол адам Алладан көмек көрсетуді сұрағанда Алла да жәрдемсіз қалдырады. Сондай қайсы бір адам бір мұсылман адамның құрметі аяқ асты етіліп, намысы тапталып жатқан жерде оған жәрдем берсе, онда Алла ол кісіге өзінен қолдау сұраған кезде сөзсіз жәрдем береді деп айтыпты.
Көз жанның айнасы, тіл қоғамның айнасы. Жюль Ренар. Ғасырлар бойы жалғанның жартысындай кең жазира жерімізде батырлардың ұранын, тыңдаушысы борда егілген шешендердің асыл сөздерін, арманшыл ақындардың сырлы өлеңдерін, данылардың өсиетін бізге жеткізген бабаларымыздың қасиетті тілі. Өткірдің жүзі кестенің бізі өрнегін сендей сала алмас деп Абай жырлаған ана тіліміз Алланың бізге берген бағы. Міне сол басымызға қонған бағымызды сүйек асыл, әлемдегі ең бай, мағынасы терең, қуаты зор, әуезі сұлу, ғажайып сырлы тілімізді жаһандастыру заманында жоғалтып алмау бүгінгі ұрпақтың міндеті. Білімділіктің ең басты факторы туған тілді сөйлеу депті неміс ойшылы Гегел. Өрт шалған таудай жаралы тілім, желбіреп желмен шалқыдың. Қақ жарып шығып даланың түнін, жусан мен қымыз аңқыдың. Фарабилер мен бейбарыстардың өсиеті де өзіңде. Махамбет сынды жолбарыстардың қасиеті бар сөзіңде. Ұлықбек Естәулет. Ұлықбек сияқты ақының жүрегінен шыққан шымыр сөз кем дегенде 100 жүректе бұғып жатқан бұла сезімнің бұлықсып бас көтеруіне түрткі болатыны анық. Мұса пайғамбар Алла Тағалаға «Уа Раббым, мен жайында адамдардың тілін тия көр» деп жалбарыныпты. Сонда Алла: «Әй Мұса, мен бұл нәрсені өзім үшін де таңдаған емеспін. Қалайша сен үшін істеймін» деген екен. Осыған байланысты Хасан Басри: «Адамдардың жаратушысы, ризық берушісі, тірілтушісі, өлтірушісі болған Алланың өзі олардың айыптауларынан аман қалмайтынын білемін» депті. Алланың өзін айыптап жүргенде біз туралы неге солай сөйлейді деудің өзі бекершілік. Тіл көңілдің пердесі. Перде қимылдаса сыр ашылатыны белгілі. Көңіліміздің пердесін ашып, тілге байланысты біраз ойымызды айттық. Жақсыларға айтпаған асыл шырын сөз ғарып дегендей өздеріңізге сөзімізді жеткіздік. Дегенмен де тыныштық Құдайдың тілі, қалғанның бәрі сапасы аударма деген Румидің сөзімен хабарымызды түйіндейік. Әрине ол жүректегі тыныштық. Жүрек тыныш болғаннан кейін тұнығынан сүзіп жақсы сөздер ғана жарыққа шығатыны даусыз. Ал тұнығың лай болса, көңілің шалшық болатынын да ұмытпайық. Аман сау болыңыздар. Thank you.